Сәлем, достар! Бүгінгі видеомда сіздерге өткен влогымда көрсеткен токбокиді қалай пісіргенімізді көрсетемін. Қағазының ішінде токбокидің дайын күріштен жасалған қамыры, ашты соусы және кептірілген приправы бар. Бірінші қамырын суға жарты сағаттай қайнаттық. Және дәмі кірсін деп тұз салдық. Сосын қамырын сковородкаға салып, тағы 5 минуттай қайнаттық. Және осы қайнап жатқан уақытта соустарын қостық. Өздеріңізге ұнайтын дәмдеуіштеріңізді қоссаңыздар да болады. Нәтижесінде біздің топ-боки осылай шықты.